ал 35 жыл бойы кинотеатрларға тыйым салып келген сауд арабиясы олардың жұмыс істеуіне қайтадан рұқсат беретін болды дамудың жаңа бағытына бет алған араб мемлекеті осылайша кері тартпа қағидаларынан біртіндеп бас тартып жатыр енді елдерге көлік айдап спорттық шараларды да тамашалауға болады халыққа кинотеатрларға баруға 80-ші жылдардың басында тыйым салынған тіпті осы жылдың басында сауд арабиясының бас мүфтиі шейх абдул әл шейх кино адамда азғырады деп мәлім деген. алайда ханзада Мухамед бин салман мемлекеттің 2030 жылға дейін әлеметтік экономикалық дамуының жаңа бағдарламасын ұсынып бұрын тыйым салынған көптеген дүниелерге өз рұқсатын берді кинотеатрлар наурыз айынан бастап ашыла бастайды ал келешекте олардың санын үш жүзге дейін жеткізу жоспарланып отыр